Бүгінде Қазақстандағы дүнгендердің ең көп шоғырланған аймағы Жамбыл облысы мен Жетісу өңірі. Қазір елімізде бұл халықтың жетінші буын ұрпақтары ғұмыр кешуде. Дүнгендер Қазақстан аумағына алғаш рет 1877 жылы келіп қоныстана бастады. Оған себеп 1864-1878 жылдары Батыс Қытайда болған дүнген көтерілісі. Сол жылы Қытай жазалаушыларынан құтылу үшін қашқан 4000-ға жуық дүнген Жетісу жерін паналады. Бұдан кейінгі қоныс аударушылардың екінші толқыны Қазақ топырағына 1884 жылы келді. Дүнгенге выходцы из внутреннего Китая. Дүнген атауының шығуы ол халықтың пайда болуымен және әуелде жергілікті халықтан олардың Қытайдағы Шиэнси және Гансу елді мекендеріне бөлініп шығуларымен байланысты. Әрине, бұл туралы тілге тиек еткенде Қашқария оқиғасы жоңғар шапқыншылы кезеңі де еріксіз еске оралады. Аталмыш екі аймақ сол кезде дүнгендер үшін жаңа қоныс болып есептелді. Қытайдың ішкі бөлігі деген бұлығын біздің тілімізде Кулі деп аталады. Өткен ғасырда Мұхаммед Сушанло, Ильяс Юсупов секілді дүнген танушы зерттеушілер өз еңбектерінде көбінесе кеңес дәуіріндегі дүнгендер өмірі мен тіршілігін, бұл халықтың арасынан шыққан еңбек адамдарын тілге тиек етті. Өкінішке орай, дүнген ұлтының тарихы толық зерттелмеді. Осы бір көкейтесті сауалға жауап іздеп зерттеу жүргізген ғалымның бірі Рамзан Джаншанло. Происхождение дүнген. Дүнгендердің шығу тегіне қатысты пікірлер көп. Ал менің бұл тақырыпта ізденіп, өз бетінше зерттеу жүргізуіммен ғаламтор бетіндегі көршілес Қырғызстаннан тұратын дүнгендердің бұл халықтың өткеніне қатысты жазған түрлі пікірлері себеп болды. Экономика ғылымының докторы Рамзан Джаншанлоның дүнген тарихи очерктері еңбегін жарыққа шығаруы тегін емес. Оның арғы тегі Қытайдан тарағаны мен ата-бабасы өткен ғасырдың басында қазақ еліне қоныс аударған. У нас вот есть вот әдетте дүнгендердің қай жерден екенін оның тегіне қарап ажыратады. Мәселен, Шанжыдан шыққан дүнгендерді қысқаша Шанси деп атаса, біздің тегіміз Джодан тарайды. Зерттеу еңбегінде Рамзан Исарұлы дүнген ұлтының шығу тегі 1862-1872 жылдардағы Шэнси мен Гансу жеріндегі дүнген, 1864-1877 жылдардағы дүнген ұйғыр көтерілістері, аталмыш халықтың мәжбүрліктен басқа өңірлерге қоныс аудару себептері туралы жан-жақты таразылайды. Кітабымның алғы сөзінде мен егер кез келген ұлт өкілі өзінің шыққан тарихын білмей тұрып, өзгеше пайым жасайтын болса, ол өзіне дейінгі ата-бабаларының жіберген қателіктерін қайталауы мүмкін деген қытайлық бір тарихшының сөзін мысалға келтірдім. Мен өз туындымда осы бір қағиданы мұрат еттім. Бұрынғы тарихи туындыларда да зерттеуші Рамзан Джаншанлоның келтірген деректерінде де алғашында Верный және Жаркент уездеріне орналастырылған дүнгендер санының жылдан жылға арта түскені байқалады. Мәселен, сонау 1897 жылы Қазақстанда 14000 дүнген болса, 1907 жылы олардың саны 20000 адамға жетті. Ал 1999 жылы біздің еліміздегі дүнгендер саны 36000 адамды құрады. Зерттеуші назарынан дүнген ұлтының салт дәстүрі мен әдет ғұрпы да тыс қалмаған. Два айта, свадьба, суннет той. Тіліміз Қытай тіліне жақын болғанымен дініміз ислам. Дүнгендер салтында ораза, құрбан айт мерекелері, үйлену тойы, сүндет той, жерлеу рәсімі қазақтардікіне ұқсас. Тек бір айырмашылығы, Джо тармағынан тарайтын дүнгендер марқұмдардың жетісін атап өтсе, бұл рәсімді Шанжи дүнгендері 5 күннен кейін атқарады. Многие мусульмане проводим 7 дней после похорон. 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарына дейін дүнгендер Қытай иероглифі мен араб алфавитін пайдаланып келді. Мәдениеті бай дүнген халқының сатиралық әңгімелері мен әндері бүгінде халық арасында кең тараған. Олардың өлең жырлары мен аңыз әңгімелерінің едәуір бөлігі тарихи тақырыпқа арналған. Сондай-ақ дүнгендердің ауыз әдебиетінен ойып орын алған суицзы, гәр, қуар жанрындағы дәстүрлі әндері музыкалық аспаптардың сүйемелдеуімен орындалады. Дүнгендер не мыслят в исполнении песен без ритмического сопровождения.
Дүнгендер әнді музыкалық аспапсыз көзге елестет алмайды. Дүнген әуінінің төркінінде қашанда қалықтығы ерім орын алады. Мәселе, мен сонау бір жылдары Дүнген симфониясы деген фильмге түскенде қолыма қарапайым ыдыстарды алып, солардың өзінен өзгеше дыбыс әуін шығаруға тырыстым. Аспаптың сүйемелдеуімен орындалатын Дүнген әуіні басқа жанрдан түбегейлі өзгешеленеді. Дүнген халқының тұңғыш кәсіби сазгері Бакир Баяхунов туған ұлтының мәдени мұрасын дамытып, өрісін кеңейткен өнер қайраткері. Ана мәнді жақсы айтатын, гитара аспабында ойнайтын. Ол мені де бала кезімде мандолин аспабында ойнап үйретті. Бакир Яхияұлы алғашқы жоғарғы білімін Санкт-Петербургтағы Тау-кен институтында алғанымен, бәрібір өзі бала кезінен армандаған музыка өнерінен алыстап кете алмады. Оны осы мақсаты ұлттық консерваторияның композиция сыныбында білім алуға жетеледі. Маған бірде қазақ фильмде режиссердің көмекшісі болып қызмет ететін әпкем Халима Евгений Брусиловскиймен жолығуға кеңес берді. Арнайы барып, өнер шебермен кездестім. Ол менің шығармаларымды тыңдап көріп, маған консерваториядағы Құддыс Қожамияровтың сыныбына баруға кеңес берді. Бірақ мен Брусиловскийді де ұстаз санаймын. Бакир Яхияұлы «Памяти Масанчи» симфониялық поэмасының, «Дүнген сюиталарының», «Ақын Шивазаның» сөзіне жазылған түрлі вокалдық циклдардың авторы. Шығармашылығының дені классикалық жанр мен дүнген халықтық музыкасы болғандықтан, сазгер өмірінің басым бөлігін ел аралап, халық арасында сақталған жыр дастандарды жинаумен өткізді. Мен Дунганск елді мекенімен Қырғызстанға барып, ондағы дүнгендермен кездестім. Ұмытылып бара жатқан дүнген ұлттық әуендерінің түрлі нұсқаларын жинастырып, дүнген ақыны Исар Шевазоның бірнеше өлеңдеріне арнап шығармалар жаздым. Дүнген әуендері ырғақтылығы жағынан өте қарапайым. Жалпы дүнген музыкасын сазгер түрлі тарауларға бөліп қарайды. Соның ішінде әсіресе солтүстік Қытайды мекендеген дүнгендер әуенінің сарыны мүлдем бөлек. Ондай музыка жанрында диатоника басым, әрі нәзік иірімдерге толы болып келеді. Мен бір қатар дүнген әндерін фольклористік тұрғыда өңдедім. Мені бұған қоса қазақ ұлттық әндері шығыс музыкасы қызықтырды. Шығыс шайыры Омар Хайямның өлеңдерін арнап, 5-ші симфонияны жарыққа шығаруым менің осы қызығушылымның жемісі. Қазақ музыкалық фольклорының ежелгі нұсқаларының бірі Мұқама Дауысты сонатасының 4-ші симфониясын жаздым. Вокалдық цикл монологтарда менің сүйікті тақырыбым. Ол бүгінде Еуропа музыкасына да барынша ден қойып, бірқатар классикалық шығармаларды жазумен айналысуда. Бұл орайда сазгердің анағұрлым табысты туындылары деп, оның фортепианоға арналған литавр, два портрета сонаталарын айтуға болады. Оның шығармаларын әншілер бүгінде үлкен сахналарда орындап жүр. Қазір операға, камералық музыкаға басымдылық танытып жүрмін. Қазақ ақыны Мағжан поэзиясы жаныма жақын. Оның өлеңдерін арнап бұрын да шығармалар жазғанмын. Қазір тағы да Мағжан атты камералық опера жазу үстіндемін. Бакир Баяхунов тек сазгер ғана емес, дүнген ұлттық ауыз әдебиеті нұсқаларын жинақтаушы фольклорист. Ол 1984 жылы тарихшы Ильяс Исупов, өнер жанашыры Харки Зинзунземен бірге дүнген халық әндеріне негізделген ұлттық әндердің 2-ші симфониясын жарыққа шығарды. Дүнген халық әндері өте ұзақ болып келеді. Олардың қалыптасуы күнтізбелік принципке негізделеді.
Мен мүмкіндігінше көбірек кітап оқуға тырысамын. Мағжан Жұмабаевтан бастап өз кәсіме байланысты біраз таңдаулы әдебиеттерді оқып бітірдім. Шопенгауэр, Ницше, Соловьев шығармалары да маған рухани ләззат сыйлайды. Дүнгендердің негізгі кәсіптері егіншілік. Олар бау-бақша егіп баптауды жетік меңгерген. Дүнген қалқының ұлттық тағамдары негізінен ет араластырылып майға қуырған ұн тағамдары мен көкөністер. Сүйікті тағамдары дүнген кеспесі, гуйру-лагман. Дүнген ерлер мен әйелдерінің ұлттық киімдерінің үлгісі ұқсас келеді. Желбеге киетін кеудеше, кең балақ шалбар, матамен қапталған аяқ киім киеді. Ер азаматтар киетін ақ тақиялар ақ жібек жіппен зерленсе, әйелдер киімі кестемен әшекейленеді. Алматылық Ильяс Мафлянов өз әулетіндегі төртінші буын аспаз. Өткен ғасырда Қытайдан біздің елге қоныс аударған оның атасы да осы кәсіпті меңгеріп, талайларды дәмді тағамдармен тамсандырған. Бүгінде Ильяс өзінің шағын дәмханасында дүнген ұлттық тағамдарын әзірлеумен айналысады. Оның айтуынша, тілді үйретін дүнген ұлттық тағамдары сан түрлі, бірақ соның ішінде тарихы 200 жылдан асатын дүнген лағманына жетер ештеңе жоқ. Дүнгендер бұрынғы кәсіптері кезінде де, қазір де өздерінің аспаздық шеберліктерімен ерекшеленеді. Біздің ұлттық тағамдарымыздың ішіндегі түрі лагман. Лагманға қажетті ингредиенттер бұрыш, тфу-тфу лазо, баклажан, қияр, пекин қырыққабаты және кәдімгі пияз. Қамыр мен ет алдын ала әзірленеді. Ет туралып, бұрыш, тұз, май араластырылып, маринатталады. Бұған көп уақыт кетпейді. Дүнген тілінде бұл тағам люме деп аталады. Қазақша аударғанда созылмалы қамыр дегенді білдіреді. Гуйру лагман құрамындағы көкөністер мен еттің реті туралы мен ерекшеленеді. Мына баклажан Қытайдан әкелінген және дүнген жанұялары асханасында үнемі қолданысқа ие. Оның басты ерекшелігі құрамында ірі дәні жоқ және көлемі үлкен. Бірақ дәмі кәдімгі біздің саяжайымыздағы баклажандікіндей. Еш айырмашылық жоқ. Гуйру лагманның басты құпиясы да туралған көкөністер көлемінің бірдей болуында. Әлбетте, туралған ингредиенттер мұқият араластырылады да, келесі кезең алдын ала дайындалған қамырды созуға ұласады. Қамырды бір келкі әрі жіңішке етіп созу да үлкен шеберлікті талап етеді. Қамыр әзірлеу үш кезеңнен тұрады. Алдын ала әзірленген қамырды енді біртіндеп созамыз да, бөлек жайғастырамыз. Артынша оны суға бөлек қайнатамыз. Гуйру лагманда майға қуырылуымен ерекшеленеді. Ең бастысы түбі терең табаға мол мөлшерде май құйып, оттың үстіне қыздырып алып, туралған тағамдарды салып, ұзын ырғасы 1-3 минут аралығында қуырып үлгеру қажет. Қуырылған ет пен көкөністерді майдан арылту үшін електен өткізіп аламыз да, дәмдеу үш ретінде бұрыш тұз қосылған пиязда сарғайғанша бөлек қуырамыз. Гуйру лагман әзірлеудің ең соңғы кезеңі оған қосылатын дәмдеуіштердің мол болуымен ерекшеленеді. Қуырылған пияздың үстіне аздаған май құйылып, имбир, бұрыш тұздығын қызанақ қосып, тағы бір қуырып алып, оның үстіне қуырылған ет пен көкөністер салынып араластырылады. Соя соусы мен сірке қышқылын қосу артықтық етпейді. Дүнген дәстүрі бойынша гуйру лагман, яғни қою үлуменің етімен қамыры дастархан қалдымен екі тәрелкеге бөлек-бөлек қойылады да, қонаққа араластырылып бір ыдысқа салынып ұсынылады. Қою үлуме. Пожалуйста, қою үлуме. Ас болсын. Еліміздегі дүнгендер бүгінде 50 мыңнан асады. Бұл көрсеткіш төл халқымызбен біте қайнасып кеткен бұл халықтың Қазақстанды екінші отанына балайтындығының белгісі. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.